Осы Шығыс Қазақстан облысындағы 420 елді мекенде әлі күнге дейін орталық ауыз су құбыры жоқ. Халық тіршілік нәрін әртүрлі көздерден алады. Сатып ішетіні бар, тасып ішетіні. Бірақ ондай судың санитарлық сапасына ешкім кепілдік бермейтіні түсінікті. Отырмақ кейбір орталық жүйеге қосылған елді мекендерде су сапасыз. Бұны облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мамандары жүргізген тексеру нәтижелері көрсеткен. Олжас Керейхан осы өңірден. Алыс ауылдарды айтпағанда Өскеменнің өзінде судың сапасы күмән тудырады. Жаңадан бой көтерген 19-шы шағын аудандағы көп қабатты үйлердің ауыз су алатын чүмегіне кейде түсініксіз су ағады. Тұрғындардың айтуынша бұл суды қайнатса да тазармайды. Бұл суды таза деп қалай айтасың, түсі сұрғылтанып тұрады. Кейде темірдің дәмі бар, қара лаяғат. Енді осындай су ішкен соң денсаулығымыз қайдан дұрыс болады? Ал Глубокий ауданындағы Степной ауылының тұрғындары ауыз судың сапасыздығын айтып шағымдан қала 20 жылдан асты. Елді мекеннің дәл іргесіндегі доңыз шаруашылығынан аққан көң қоқыс етектегі елдің құдығына құйылып жатыр. Міне, мынау құдықтан алған су. Қанша қайнатсаң да доңыздың иісі шығып тұрады. Сап сары суды кір жуғанға да пайдалана алмайсың. Экологтар мен санитарлық сала мамандары бұл ауылдағы құдықтардың суын зертханалық тексеруден өткізіп, ішуге мүлде болмайды деген қорытынды жасаған. Доңыз шаруашылығына айыппұл салумен ғана шектеледі. Мүлде жауып тастауға құзырлы органдарда заңды пәрмен болғанмен дәрмен жоқ. Ал бүгінде облыс халқының 44%-дан астамы ғана орталық су құбырын пайдаланып отыр. 2017 жылы мамандар осы құбырлардан 2500-ден астам сынама алып зертханалық тексеру жасаған. 2017 жылы былтырғы жылы жаңағы осы қамтылған су құбырларының 110-нан жаңағы бізде кемшіліктер табылды. 110 кемшілік бойынша 110 нұсқама берілді. Және оның ішінде алдында орындалмаған жаңағы нұсқамалардың орындалмаған пункттеріне сәйкес 6 іс жаңағы сот орындарына берілді. Жаңағы ары қарай шара қолданылуы үшін. Негізгі сәйкес жаңағы санитарлық гигиеналық жаңағы содан кейін микробиологиялық көрсеткіштердің талапқа сәйкес болмағандығы жағдайынан. Дегенмен аймақта таза сумен қамту мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Мемлекеттік бағдарлама бойынша 16 елді мекенге орталық су құбыры тартылмақ. Нәтижесінде 15 мыңға жуық тұрғын сапалы ауыз су тұтынатын болады. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.